Қостанай облысында өрттен екі бүлдіршін көз жұмды. Қайғылы оқиға Ершовка елді мекенінде болған. Төтеншеліктер таратқан ақпарға сай 3 жастағы егіздерді анасы үйде жалғыз қалдырып, жылытқышты қосып кеткен екен. Көп замай электр сымдарының қысқа тұйықталуынан от шыққан. Екі бала 5 шаршы метр аумақты шарпыған өрттен көміртегі тотығына уланып қаза тапты. Сообщение о пожаре в жилом доме. Кезекші бөлімге қоңырау кешке 8:58-де түсті. Ас бөлмесінен өрт шыққан. Оқиға орнынан егіздердің денесі табылды. Төтенше жағдай қызметкерлеріне өрт туралы балалардың әкесі хабарлады. Қызыл жалынды сөндіруге 4 маман және 1 техника жұмылдырылды. 21:32-де от толығымен сөнді.